Кока-кола без сахара. Тот же самый великолепный вкус Кока-кола. Без сахара, без калорий. Ну и завершать наш первый тур выпала честь Равшану Бабаеву и Арману Ерману. Бабаев, как вы уже успели заметить, в красной форме, в белой Арман Ерманов. Усть-Каменогорск против Шымкента. Два старых соперника, которых постоянно сводят между собой жребий. В прошлом сезоне СПЛ Ерманов и Равшан Бабаев встречались на стадии 1-4. И, собственно, дальше прошел как раз-таки Равшан Бабаев. Опасный момент, штанга, и гол. Или нет положения вне игры. Вот так повезло Ерманову. Достаточно хорошенечко так повезло. Сейчас, ну, Равшан Бабаев с первых минут показывает, что он готов не только игрой к этому СПЛ, но и составу. Посмотрите, Михаил Бала на ЦП, Лоран Блан. В общем, составчик достаточно такой серьезный у Равшана Бабаева. Блан. Не могу вот еще посмотреть на состав Ермана. Там Гвардиола, конечно, есть. Есть Роберто Карлос. В общем, и Ерманов, да? По крайней мере, по составу. Кровь. Варан перехватывает. Семедов на Гвардиолу. Гвардиола дальше на Роберто Карлос. Вот, не помню, по-моему, в FIFA 19 Пепа Гвардиолы не было. Карточки FIFA, но вот в 20-м она, собственно, есть. Дембеле передача на Семеда. Ошибается Ерманов. Совсем недавно вы могли наблюдать на нашем YouTube-канале, как Арман Ерманов участвовал в куки-блогерах. Там он занял, я напомню, третье место. Опасный момент. Эпштеген выручает снова Ерманова. Я напомню, он занял третье место, выиграв все абсолютно матчи на групповом этапе. А их было 7. Но вот в полуфинале Ерманов уступил Султану Келимпосу. Я думаю, что вы тоже знакомы с этим фифером. В прошлом сезоне участвовал в СПЛ. Тарас Фифа. Но вот в этом сезоне, к сожалению, на СПЛ не пробился. Потому что на Ситанта Кап одного забитого мяча настолько не повезло Бексултану Келимкосову, что одного забитого мяча не хватило для того, чтобы выйти из группы. Ну, Арману Ерманову также на Капе не повезло. Он также впервые, кстати, на Ситанта Кап он не вышел из группы. Но на СПЛ он был приглашен. Ну и посмотрим, как Арман Ерманов будет выступать в этом СПЛ. Вообще в СПЛ у Армана Ерманова дела обстоят неплохо. В прошлом сезоне я напомню, что он также вышел. Я уже говорил, да, он вышел из группы, но попал на Равшана Бабаева. А в первом самом СПЛ он занял середину турнирной таблицы. Играл он тогда за Напа, я помню. И помню реакцию Армана Ерманова на Наполи. Первый СПЛ был не Ultimate Team, а вот как раз таки обычными командами с рейтингом 85 все. И у Армана Ерманова был тогда Наполи. Рой Сане. Атака Бабаева. Равшан. Передача назад. Здесь Ангелино. Блан. Напалака. Кройф. Криштиану Роналду. И Лингле во дворе действует очень уверенно и замечательно. Бүгінгі күннің шешуші матчына келіп жеттік. Дутовындағы соңғы матч, екінші матч. Кройф бар мұнда да. Кройф айвылана кірген, соқы жұмсоға мүмкіндік берген жоқ. Арман Пырман жауап беруге тұрсуда. Неймар арқыла. Пас сәтсіз оның. Рафа Варан іліп әкеткен. Равшан Бабаев өскемен қатысушы. Және Шымкенттік қатысушы арасындағы өзара текетірес. Кезекті текетірес. СПЛ аясындағы осыған бірнеше кездесулерін өздеріңіз көрдіңіздер. Куә болып жүрсіздер. Жеңіске көбірек жеткеніне хабардарсыздар. Ал бүгінгі кездесу қандай нәтижемен аяқталатындығын бірге көрейік.
Пірманов фунганат арқылы шабылдап көлмек. Дембеле бар. Дембеле 2-1-де ойыншының арасында. Вейер арқылы. Гвардиола. Әдеттегідей ортаңғы шеп арқылы Гвардиола. Тоқы бақылы бақылау жасауда. Ашық тұрған Бенедер. Кірдішке қарай Бенедер айбалаңында. Ешқандай да 11 метрге айып соқ шоқ. Жалғастыра беру тиіс. Салах. Артқа. Салах мес. Сане болу тиіс. Сане. Салах оң қапталда. Бірақ Қарапшаның құрамында Салах жоқ әзірге. Гвардиола. Ортаға қарай. Ленгле. Семеду. Алдың шипке тура пас жетіп шығарса жеткілікті. Бірақ Анкелиньо. Жолына тосқа ол. Сане ашық. Сане. Сол қаптал арқылы жеткудешке кіруді ойламайды. Енді ғана айбалана кірді. Бас керек. Енді өкшемен қалдырған бас. Семеду. Латвиялық лотереал. Алға қарай жылжуда. Алғаштай мен аталуға 5 минут уақыт бар. Есеп ашылған жоқ бізде. Дембеле. Тамаша алда өтуде. Анхелиньоны және бір ғана пасымен алға шығарған. Офсайд. Дәл солай. Мінақта отырып бізде байқадық. Ойыннан тыс қалуда Бенедер. Әзірге ойыншыларды ауыстырып өзге жасауға асықпайды. Қосыратын өкілдері екінші таймда көріп қаламыз. Әзірге тыныш барлығы. Барлығы ешқандай өзгеріссіз күйде. Кройф. Сане ашылуда. Сане тарапына пас. Кройфқа допты қайтаруда. Ортаға Роналдуға пас. Айып соқса. Доптың жанында Кройф. Оның атқан Баллок. Роналду. Мемфис артта. Депай қорғанысқа келіп көмектесуде. Семеду. Қанат арқылы. 2 минут уақыт қосылды. Неймар. Тамаша пас алмасып алды. Неймар. Алдыңғы шептегі әріптесіне пас берсе болады. Орта іске қосулы. Депай. Айбалана кірген Дембелеге пас. Бірақ Дембеле доп тоқтатқанымен өзін тоқтата алған жоқ. Инерциямен алға жылжып кеткен. Және ақтық сырқында үні алғашқы таймдағы. Есеп сол күйі. 0-0. Екінші таймда көреміз. Барлық шешуші сәт сол екінші таймда болма. Кока-кола без сахара. Тот же самый великолепный вкус Кока-Кола. Без сахара, без калорий. Продолжаем. Арман Пирманов против Равшана Бабаева. 0-0. После первого тайма. Вот если подводить итоги первого тайма, да, то Равшан Бабаев был ближе к тому, чтобы счет открыть. Даже забил, но его был гол отменен из-за положения вне игры. План. Передача на Асимеда. Снова Лоран Блан. Блан. Болрол на Дембеле. Дембеле назад на француза. Балак. Кройф. Сане. Криштиану Роналдо, Сане Роналдо, ну где удар, вот будет сейчас, нет, передача еще дальше, Кройф, Роналдо не успел до мяча, Пирманов в обороне сыграл достаточно уверенно, продолжается атака Бабаева, Роналдо, Роналдо, Си, Криштиану Роналдо в форме Мюнхенской Баварии, что-то из серии фантастики, но это СПЛ, это виртуальный футбол. 1-0. Равшан Бабаев открывает счет в нашем матче. Посмотрите на это довольное лицо Равшана Бабаева. Как он доволен тем, что забивает он своему, как я уже говорил в первом тайме, старому сопернику. Ну, выиграть у принципиального, да, соперника вдвойне, наверное, наслаждение, но и Бабаев сейчас всем видом показал, что, собственно,
ему в данный момент очень понравилось забивать ворота Армана Германа. Посмотрим, чем ответит король Шимкента. Пока ничем. Дембеле. Балак. План. Возвращает мяч на Михаила Балака. Пока затяжная атака Равшана Бабаева. Я напомню, что генеральный партнер Сетанта Проликал Team 2020 компания Coca-Cola. Огромное спасибо этим ребятам за то, что поддерживают киберспорт, киберфутбол в Казахстане. Андерсар. Ну, чувствуется, да, вот это вот некая дружба Бабаева и Алмаз Ксымжанова. У обоих в воротах Эдвина Ван дер Сар. Сане, у обоих есть Йохан Кров. Сане! Сане! Это 2-0. Равшан Бабаев забивает второй гол. Ворота Армана Перманова. Усман Дембеле это делает. Ну, есть еще матч ответный, да? Я напомню, что по регламенту у нас на групповой стадии 6 матчей. То есть дома и в гостях. Поэтому болельщикам и самому Арману Перманову не стоит расстраиваться. Есть еще второй круг, где можно взять реванш, наконец-таки, у Равшана Бабаева. Но по эмоциям, да, наблюдаем достаточно неэмоционален Арман Перманов, что ему не свойственно. Обычно мы привыкли, что после пропущенного мяча Арман Перманов там чуть ли свой PlayStation не выбрасывает в окно. Ну, сейчас достаточно спокоен, Неймар не забивал. Может быть, готовился к тому, что пропустил мяч. Арманның ең алғашқы мүмкіндігі. Соққы болдай баланы кіріп, арты бұрыштама соқысымен ұласуда. Әуелетілді. Ақпаға соққы жұмсаса болады, бірақ қорғанысты Семеду. Бірінші жетті. Ақпашы позициясында ашық қалған болатын. Сол сәтті тұтымды пайдалануға болатын еді, бірақ қақпаға соққы жұмсалғанымен Семеду өз орнында. Жалпы қақпашының орнында. Бенедер ортаға. Неймар. Доптан айырылуда. Екі гол соғылды бұл матчта. Криштиану Роналду есеп ашқан. Артынша Усман Дембеле Равшан Бабаевтың командасын жауапсыз қос тобымен әзірге алға шығаруда. Мына бір шабуылды көрейік, қандай нәтижемен аяқталады. Сане жаңа бір сәтте дәл осы ойыншы бас берген болатын Османға. Нәтижесінде Османның гол соғу арқасында Равшан Бабаев екіден үлесімен басым тұр. Лан ортаға. Оң қанат іске қосылуда. Баллак. Михаил пас Семеду тура тапты. Варамблан Кройфқа. Айбалана кірген Кройф. Голландиялыққа соққы жұмсатуға мүмкіндік берген жоқ. Арман қарымда шабуылға шығуға тырысуда. Бұл пас сәтсіз. Депай болатын, қателеспесем, пас берген Рафа Варан. 78 минуттар өтуде, аяқталуға жақын. Ең құрғанда бір гол соғып таралбасын теңестіруге тырысуы тиіс. Ойын тәртібі бұзылған, бірақ әлі де болса Равшан Бабаев топқа иелік етуде, сондықтан мүмкіндік беруде. Саненің пасы Криштиану. Санеге топты қайтаруда пас берсе болады енді. Жоқ, әлі де болса Саненің еншісінде. Енді ғана үн қатқан, допқа жеткен Ленгле. Усман Дембеле. Арманның Дембелесі, бірақ ол пас сәтсіз. Кройф ортаға. Криштиану жарақталып қойған екен Равшан Бабаев құрамындағы Усман Дембеле. Дәл осы сәттегі осыдан бірнеше секундтар бұрын шабуыл барысында тоқтатуға мәжбүр болу керек еді негізі төреші, бірақ топ Равшан командасының еншісінде уақытта тоқтатқан жоқ. Сол сәтте жарақталып қойған еді Дембеле. Алмастыруды жалпы қаламайды Равшан, демек жалғастыра беруі тиіс. Усман орта қарай ығысуда. Блан Кройфқа. Кройфтың пасы Дембеле. Жарақаты бар Дембеле, пас бергісі келеді, бірақ өткен жоқ. Мемфис Депай оң қапталдан ашылуын қадағалауда. Бұл жақта Усман бар. Дембеле тілге жиі оралуда, себебі қос командада Дембеле. Блан ортаға пасы. Дембеле ашылуда, бірақ Дембелеге ем керек қазір, бірақ оны алмастыруды жөн санамауда.
Өзіра қысқа пас алмасу. Дембеле жарақатын жайықты, айықты барлығы дұрыс. Балак. Топ ортаңы түсі нәрі аспауда. Неймардың қалдырған пасы. Тағы да Дембеле. Пас алмасу алды Дембеле. Тамашалда өтті. Оңғанатқа пас. Мемфис Депай. Амалсыздан Дембелеге пас беруде. Сане тартып алған және 2 минут түгесінді бізде. Арман Пурман алғашқы турда жеңіске ұшырауда. Дотовында жеңіске жеткен Рафхан Бабаев өскеменді қатысушы алғашқы ұпайын еншілеуде, бірақ дегенмен де топтық кезеңде жауап қойы бар үйде өткізуге, сондықтан сол ойында кеткен есені алуға болады. Сыз Кока-Кола. Тура сол керемет Кока-Кола дәме. Қансыз, калориясыз.